PNG форматын қалай жасаймыз? Керекті мультфильм кейіпкерін іздейміз. Молния Маккуин. Сапасы жақсысын таңдағанымыз жөн. Мынау и так PNG. Мынаны басып аламыз. Содан кейін бізде Photoroom деген программа бар. Осы программаны басып алыңыздар. «Начать с фотографии» дегенді басасыз. Жаңағы Молния Маккуинді қоямыз. Сәл күту керек болады. Енді қараңыз, Молния Маккуин кесіп алынды. Мына «Photoroom» деген надпись ті көріп тұрсыздар ма? Логотип өшірілмейді, ақша сұрайды. Сондықтан Маккуинді сәл көтеріп қоясыз, қасына жақындатпай. Сохранить, и все. Енді PicsArt қа келіп жұмыс істеген кезде, например, любой бір фон таңдайық. Добавить фото, жаңағы суретімізді қоямыз. Өшіргіштің көмегімен Photoroom деген программаны өшіріп тастаймыз. Вот сіздерге PNG формат. Любой жерге қойып, өзіңіздің қажетіңізше сәндесеңіз болады.